Бөрлі әкімдігі аудан тұрғындарын баспанамен қамтамасыз ету мақсатында отбасы банкпен бірлесіп жаңа жобаны қолға алды. Аудан тұрғындары бастапқы 10% жарнамен жаңа баспана алу мүмкіндігіне ие болды. Аудан әкімімен отбасы банк акциялық қоғамы облыс филиалының директоры жаңа жобаны жүзеге асыру барысында келісімге келіп тиісті құжаттарға қол қойды. Аралтал шағын ауданынан кәсіпкер салған баспаналарды отбасы банк арқылы тұрғындар бастапқы 10% жарнамен 5% мөлшерінде несиеге ала алады. Для того, чтобы стать участником данной программы, жители Бурлинского района... Бұл бағдарламаның қатысушысы болу үшін Бөрлі ауданының тұрғындары қойып отырған талаптарға сай болуы тиіс. Үміткер әр адам соңғы бір жыл бойы осы ауданда тіркелген, сонымен қатар өтініш берушінің өзінің және де жанұя мүшелерінің соңғы 5 жылда меншігінде тұрғын үй болмауы қажет. Тағы бір ескеретін жайт, үй алуға өтінім берген жан осы ауданда жұмыс істеуі тиіс. Аралтал шағын ауданынан салынған жалпы ауданы 100 шаршы метр болатын 3 бөлмелі үйлер заманауи үлгіде салынған. Баспананың жартысы ауданымызға қызмет етуге келген бюджеттік мекеме мамандарына қызметтік баспана ретінде берілсе, қалған үйлер отбасы банк арқылы аудан тұрғындарына берілмек. Қазір 40 пәтер, осының 20 пәтерін біздер мемлекеттік қызметшілерге, дәрігерлерге арналған қызметтік пәтер ретінде аудан бюджетінен қаражат бөлініп сатып алынды. 20 пәтер отбасы банк арқылы осы жаңа бүгін келісім шартқа отырдық. Аудандық әкімдікпен отбасы банк директорымен келісім шартқа отырып кредит ретінде береміз. Жеңілдетілген кредит, бұл региональный программа, аймақтық бағдарлама, бюджеттен қаржы бөлініп отбасы банкке аударылады. Тұрғындар өтініш қазірден бастап өтініш жинау басталды. Қазіргі таңда аталмыш шағын аудандағы үйлерді банк арқылы алу үшін аудан тұрғындары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі, автомобильдер жолы бөліміне келіп құжаттарын тапсырып жатыр. Мамандардың сөзінше жоғарыда аталған талаптарға сай келген кез келген аудан тұрғыны баспаналы болуға мүмкіндік алады. Я услышала о такой программе в социальных. Мен аталмыш бағдарламаның жүзеге асып жатқан Инстаграм парақшасынан көріп, кейін аталмыш банк маманынан толығырақ біліп алдым. Маған барлық талаптары ұнады. Аудан әкімдігі баспана алуға қаржы бөледі деген біздің практикамызда алғаш рет болып тұр. Маған тұрғын үйдің өзі, тұрған жері барлығы ұнады. Сондықтан өз мүмкіндігімді пайдалану үшін құжаттарымды тапсыруға келдім. Қазіргі таңда өңір-өңірде жергілікті әкімдікпен отбасы банк бірлесе отыра бұл жұмыстарды жалғастыруда. Сонымен бірге еліміздегі ірі кәсіпорындар да осы бағдарлама арқылы қызметкерлеріне баспана алып беруге мүмкіндік туғызуда. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық телеарнасы.